Алматыда автобус жүргізушілері бас көтерді. Жұмысқа бір күнде бірден 29 адам шықпай қалған. Олары қаланың аздығына, жалақының аздығына наразы. Сөйтсе, сараланған тариф енгізілгелі бері, халықтың бәрі жаппай онай картасына ауысып, төлемді транзакция бойынша жасайтын болған. Бұл әрине қоғамдық көлік жүргізушілерінің қалтасын қаққан көрінеді. Өйткені бұған дейін олар қалайда қосымша табыс тауып отырған. Қазір ондай мүмкіндік жоқ, ал жоспарды толық орындамасан тиісінше жалақы да аз болады. Соған наразы болған 34-29 бағыттағы автобус жүргізушілері қарсылық танытып жұмысқа шықпай қойған. Водители, которые имели... Бұрындары түсім жүргізушілердің қалтасында қалып отырды. Ал сараланған тариф енгізілгелі бері автопарктердің табысы 40% артты. Енді бұл ақша жүргізушілердің қалтасын емес, автопаркке түседі. Жүргізушілер бұған наразы. Күнделікті кіріс жоспарын төмендетуді сұрайды. Ал транзакция бойынша жоспар орындайтын жүргізушілер жақсы жалақы алады. Мәселен, бір қызметкер 14 күн істеп 118 000 теңге алды. Ал келесі қызметкер сонша жұмыс дегенімен жоспарды орындай алмады. Ақша ұрлап 51 000 теңге ғана алды. Енді олар жалақыны өсіруді талап етіп отыр. Сараланған тарифке кешелі бері соңғы 2 күнде табыс көлемі 30-40% ұлғайған. Егер шілде айында бір күндік табыс көлемі 17 миллионды құраса, қазір 22 миллионға жеткен. Демек, халық жаппай онай картасына көшуде. Бұл ретте аталмыш транспорт компаниясы көлік жүргізушілерімен жиналыс өткізіп, жұмысқа шықпағандарды сотқа беріп келтірілген шығынды өндіріп аламыз деп отыр.